Кеш жарық, қағытпа қалжыңмен жарасымды әзіл қадырын түсінетін көрермен. Көңілдеріңізге риясыз күлкі сыйлайтын жастардың дозасы қазақша КВН сіздермен бірге. Еліміздің түпкір-түпкірінен жиналған жас өнерпаздар өздеріңіздің ықыластарыңызға бөленуге дайын. Ендеше Қазақстан КВН-одағы республикалық бірінші лига ширек финал. Бұл біздің ойын, бұл сіз көретін ойын. Біз бастаймыз. Республикалық маусым ашар 2014 фестивалі қорытындысы бойынша ашық лигаға жолдама алған 29 команданың 15-і өткен ойында сайысқан болатын. Ендігі кезекте қалған 14 командада жоғарғы және премьер лига топтарының ізін жалғаушы өнерпаздармен ойын барысында таныс болатын боласыздар. Алдымен әділ қазалқалармен таныс болыңыздар. Бүгінгі әділ қазалқалары бұрынғы жайдарманшылар, КВН-шілер, таныс болыңыздар. Шапағат Орынбаев. Марат Қамбарұлы Достай. Асхат Садырбай. Марат Оралғазин. Мырзабек Еркебұлан. Бәрекелді, қымбатты достар, жалпы тақырып сөз тапқанға қолқа жоқ. Бүгінгі сайыс екі бөлімнен тұратын болады. Сәлемдесу және бес жаңалық. Бүгінгі 14 команданы 3 топқа бөлдік. Алғашқы бесікті бастайтын Сыр елінің жастары Қызылорда қаласы Болашақ университеті. Сыр жастары. Жандарды шаулаған, сағындырған жайдарман сіздерге үлкен сәлем. Қызылордадан көктеммен бірге жеттік Алатау орайына. Сыр жастары бүгін Алматыда. Ұстандар ма жігіттер? Ұстадық. Осы жолы жібере алмайық. Екінші жыл Алматыда ашық лигасында сыр жастары келді. Құрметті достар, ұялшақ холодильник. Иә, ақ білеміз қазір. Шиқ. Е, жапсай бәрі көрінді ғой. Қазіргі заманда бәрін ақшаға сатып алуға болады. Керек десеңіздер, денсаулық сатып алуға болады. Сонымен көз алдарыңызға елестетіп көріңіздер, кәзімгі отырыста билейтін бейімізді базардан сатсақ қалай болады екен? Айналайын, базардың бәрін аралап біттік. Бір өлшем жоқ қоса. Осы жерде көріңіздер, келдіңіз міне, жақсы жақсы билер бар. Билер жетеді менде бауырым. Міне, міне, мынандай билер бар. Билік көрші, билегенін ақша сұрамаймын. Міне, жақсы тұр апа, күш тұр. Апа, нарасын қысқартып алады. Міне, апа, жақсы тұр. Туфли мен кроссовк мен кие береді, билей береді, апа. Айналайын, мына жібер, жібермей тұрғай, басқа биіңнен берші. Басқа, әкел міне. Басқа, міне, міне. Биле, билегенің ақша сұрамаймын. Отыр тұрып биле. Жыртылса осырада қалады ол. Айналайын, балақ жағы қысқа таса, білмеймін. Айналайын, бір арзан биіңнен бар ма? Бар, міне, апа, міне. Ой, анасын білмей ананы. Неге білемейсің? Жандос билеп жүр ғой ана тойда. Сен өзі қандай би іздедің? Ой, негізі мен көк ашат. Қандай көк? Клубняк көк. Клубняк көк? Ма, онда саған клубняк көк. Билеш ба, билегенің, әй, міне, апа, жақсы. Күшті. Күшті. Апа, маған емес, сізге емес, апа. Дұрысқа, балам ағо. Я, 8 000-ға берем. 8 000? Я. Айналай, шеш ана. Ой, кетей берен анасын. Шеш, деймін саған, шеш. Жо, анасын отырыста не білеме енді? Ағаң бейін білей саласын жүрген. Қымбат достар, қымбат достар. Иә, сенде барсын. Құрметті достар, мынау негізі 40 градус ыстықта талдың астында отырып кітап оқыған жақсы көретін қызылордалықтар. Басқа не істейсің? Рахмет. Рахмет. Сыр жастар құрамасы Болашақ университетінің ғылыми жетекшісі Досманбетов Бақберген Мырзаханұлына алғыстарын айтады. Ары қарай жалғастырайық. Қымбатты достар, келесі болып сахнаға шығатын Алматы энергетика және байланыс университеті аялдама Алматы.
армысыздар достар, мына көптеген командаларда сахнаның шетіне шығып күлдіретін адамдар бар. Ал сахнаның төбесінде тұрып, топтың төбесінде тұрып күлдіретін адамдар жоқ. Біздің бір ерекшелігіміз осы шығар. Жігіттер маңырыңдаршы. Басқа ерекшелік көріп тұрған жоқпын. Ұрлан, жап-жарық болып тұрсың ғой. Түрсіндері. Байқап тұрғандарыңыздай, біздің мамандық электрик. Біздің мамандық өте қауіпті мамандықтардың бірі. Ол несімен қауіпті? Біріншіден біз биіктікке шығамыз. Екіншіден біз токпен жұмыс жасаймыз. Мына өшіре салыңдаршы. Рахмет. Ал ең басты қауіп мынада. Осында әріптестерің болғаны. Бірақ күшті екен. Жыл бойы әдебиет оқып, ОБТ-ға келгенде физиканы таңдап кеткен аялдама. Қуаттанып отырамыз достар. Тағы да кеш жарық достар. Жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ жоқ. Өлшем бірлікті шатастырып ала беретін бала дүкенде. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Маған 1 килограмм, 1 километр кола бересіз ба? Әр нәрсені оның жарнамасы арқылы таны. Бізде жарнама. Мен оны қолданғалы бері өзімді әдемі сезінемін. Мен оны қолданғалы бері өзімді жас сезінемін. Мен оны қолданғалы бері бетім тазара бастады. Рахмет саған, ретрика! Жақсы жұмыс, жанға тыныс. Өзінің жұмысын жақсы көретін футбол комментаторы. Бір қызығы футбол ойыншыларының аты жөнін мүлдем білмейді екен. Бәрекелді, ұзын бойлы шапшаң жігіт сары жігітке пас берді. Сары жігіт ақтелген жерден тепті. Бірақ қолға бар жігіт қағып алды. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы. Жыл соңы мектепте кітап өткізіп тұрған оқушы. Сауат сабай, кітабымды әкелді мен. Алып келдім әке. Қазақ тілін. Ең мынау қазақ тілін. Кір-кір. Қаптасаңдар қайтеді. Ал орыс тілін жап жаңа мынау. Қаптақ қойыпсың. Ай бір. Мына ағылшынды ашпағансың да ғой сен тіпті. Әкел мынау биологияң. 157-ші бет қайда? Түсінбеймін осы бетте не бар екен. Бәрі жыртып ала береді. Әдебиетіне кел. Апай, әдебиет келесі жылы айтып берейінші. Не үшін? Осы жылға керек болып тұр. Құрметті қазылар алқасы. Естеріңізде болса, біз былтыр осы Алматы Ашық Лигасының финалында өнер көрсеткен болатынбыз. Сол ойыннан кейін сіздердің үйлеріңізде 3 күн жарық болған жоқ. Бірақ оны біз өшірген жоқпыз. Құдай қаласа, біз бүгін өшіреміз. Егер сіздерге тегін жарық керек болса, онда бізге хабарласыңыздар. Тартып береміз көршілеріңізден. Сіздермен 5 минут қалған өміріне 2 градус қателесетін электриктер. Келесі айламада кездескенше достар. Рахмет, аялдама командасы университет ректоры Дәукеев Құмарбек Жүсіпбекұлына алғыстарын айтады. Ары қарай жалғастырайық, қымбатты достар. Келесі боп сахнаға шығатын Семей қаласы геологиялық барлау колледжі. Рахмет, КВН командасы. Алматы өнер ордасы болғандықтан бірден өнерден бастағанды жөн көрдік. Сол себепті ән. Тоқтат, бұл жарамайды. Ол түк емес, менде мынандай ән. Миржан, сен ақмақсың ба? Мына Алматының адамдарына біреудің талтақ аяғын көрсетіп, бұл біреудің талтақ аяғы емес, бұл ән. Қандай? Мәңгілік қосылмаймыз екеуміз. Дәл осындай көтерім көңілдімен Алматы! Ә!
бастауыш сыныпта оқығанда әрқайсымыздың туған күнімізді сыныпта осылай өткізетін. Жүр балам, қазір сыныпта туған күнде дүркіреп тұрып жасап берем. Жүр балам. Барлығымызға белгілі Counter-Strike ойыны. Сол ойындағы екінші қабаттағы тұтқындарды құтқарып жүрген спецназ. Help me, help me, help me, help me, help. Help me, help me. Құрметті достар, әне міне деп айтқанша бір секунд өтті. Ойынымыздың соңында жалпы бүгінгі біздің ойын ол түріктің сериалдары сияқты. Бұл жай ғана анонсы, ал қызықтың барлығы әлі алда. Сіздермен бірге болған Семей геологиялық барлау колледжі. Үлкенге құрмет, кішіге ізет. Шын жүректен рахмет. Ой, бәрекелді, рахмет. Рахмет командасы барлау колледжінің директоры Әлмұханов Марал Әлібекұлына алғыстарын айтады. Арғыра жалғастырайық. Сахнада Қазақ ұлттық техникалық университеті инженерлер Алматы. Сәлем, аруғала Алматы. Микрофонында әрине инженерлер. Құрмет көрермендер, біз жалпы Қазақ ұлттық техникалық университеті. Біз жалпы Қазақ ұлттық техникалық университеті. Не олды, ақылдысың ба не? Иә. Yeah. Бір мен онның арасында бір сан ойлаш ал. Ойладым. Қалай екен? Ұнады. Жігіттер құрттыр. Жігіттер құрттырмай билеп тұрайық. Hey, бишсің ба не? Иә. Yeah. Ішіңнен бір қимыл ойлаш ал. Ойладым. Қалай екен? Ұнады. Бәке, кеше Абдурашид әйелі мен үшіміз ана зил деген тоңазытқы іздеп шыққанбыз ғой. Е, Асылбек, сен де әркімге тиісіп тұрсың, ананы ойла, мынаны ойла деп, өзің ішіңнен бір нәрсе ойлашы. Ойладым. Қалай екен? Ох, пи. Сонымен кеше Әли, мен әйелім үшеміз зил тоңазытқы іздеп шыққанбыз ғой. Асылбек, мына үстіміздегі не? Форма, костюм, шалбар. Мынау ше? Мынау, міне. Нен ау? Форма, костюм, юбка. Еркекше мен бұндай ауылда киіп көрмеген ғой, не мынау? Абдурашид. Не? Екім теге қайда? Берем. Не? Екім теге қайда деймін мен? Берем. Бермейтін болсаң бұтыңа екі киіп ал. Бермейтін сияқтысың ғой. Берем. Сендер башы нағып тұрсыңдар бұйырды. Бастайық солай. Бастамай тұр, билейік. Билеместен бұрын кірейік. Жолданғымай жүрейік онда, жүрейік. Қолыңнан келмесе жасама, сонымен тамашалаңыздар қолынан түк келмейтін киллер. Тамашалаңыздар, бала бақшадағы фейс контролі. Он сегіз бар ма? Жоқ. Өте бер. Он сегіз бар ма? Бар. Бауыр мұр, беймен ғой. Алматы қаласы Көктөбеден алақандағыдай көрінеді екен. Сонымен тамашалаңыздар «Жаралы сезім» фильмі 16 минут 37 секунд. Иван, сен осы қазақ тілін қалай үйрендің? Мен мектепте оқып жүргенде етістік, бестік дейтін қақпайтымын. Сөйтіп бір жылда 365 күн бар. Егер мен бір күнде бір сөзден жаттасам, мен бір жылда 365 сөз жаттайды екем. Сенің ең алғаш үйренген қазақша сөзің қандай сонда? Әділ қазылар. Екінші. Бес. Үшінші. Қойып беріңіздерші. Ойынымыздың соңында
Мен алғашында әдебиеттің не екенін қақпайтынмын. Жайдарман көргелі мен әдебиеттің не екенін түсіндім. Әдебиет маусымы бұл менің маусымым. Өткені мен жұмысқа қайта оралдым. Премьер-министр Кәрім Мәсімов. Қазақ ұлттық техникалық университеті инженерлер құрамасы. Қалай екен? Инженерлер командасы университет директоры Әділов Жексенбек Мәкейұлына және студенттік кәсіподақ ұйымының төрайымы Халиакбарова Жанна Қайыржанқызына алғыстарын білдіреді. Ары қарай жалғастырайық. Келесі топ сахнаға бестікті жабатын топ оңтүстік Қазақстан облысы Төле би ауданы Зертас ауылы нөмірі 21-ші Қошан Мамытбеков атындағы орта мектеп Зертас КВН командасы. Мынау, ойынды бастамай тұрып, бәрі дайын ғой, ә? Камера, оператор, бәрі дайын ғой. Мына әсіресе рельстегі жігіт. Мынау, бүйтіп, ары-бері өтіп қозғалып түсіре бермеш. Бізге де сосын ана бірінші қатарда отқан адамдарға да кедергі жасайсын. Біз бүйтіп, әзіл ойнап, набеттен шығып, набетке өтіп кетіп, секіріп, өйтіп ойнамаймыз, дым көрмеген командалар қысып. Біз тұрамызды, әңгімемізді айтып кетеміз. Со, бір орында отырып түсіре бір. Сосын, мынау, халық күліп атқанда халық түсіресін. Мынау, мен сөйлеп атқанда мен түсіріп қоясын. Болды енді, жақсы. Түсіндер ғой, ә? Болды, бастаймыз. Бастаймыз. Кеш жарық Алматы! Мына Алматы қаласы мәдени орда. Бұл қалаға әргім әр түрлі мақсатты келеді. Біреулер арман қуып келеді. Біреулер ішіп алып қуып келеді. Біреулер тірлік қуып келеді. Біреулер әшейін қуып келеді. Біз енді үйтіп ішілей бірдеңе қуып келген жоқпыз. Сіздермен әңгімелесу келдік. Но енді Алматы жайлы әңгімелесетін болсақ, Алматы дегеннен бастап ең бірінші апорт алма еске түседі. Мына апорт алма бір керемет қой енді бір. Түрі де әдемі, дәмі де әдемі бір. Бір көрсете салатын алма да жоқ, ә? Бір сондай керемет та тура мен сияқты. Мына енді әңгімелесіп тұрып, біздің түрімізге мұқият қараңыздаршы. Біздің түрге қарасаңыздар, бірден көкөніс еске түседі ғой. Енді мен өзім түрімді айтып кеттім, алма деп. Мен түрім алма сияқты. Ал мынаның түрі укроп. Бұл укроп болғанда да арам шөптермен жағалас өскен укроп. Бұл қараусыз өскен укроп та, ана. Құмда бір қиыншылықты көріп өскен укроп та. Тамаққа қосса ет дәм бермейді. Е, иіс бермейді. Бұл сондай укроп. Ал мынау аршетіндегі бұның түрі асқабақ. Асқабақ болғанда да суды ішіп, әбді пісіп кеткен асқабақ. Егесі егін егіп, жылмай көшіп кеткен ғой. Соғы әбден пісіп кеткен асқабақ қой. Бүгін Алматыда ойын болады деген соң өзім жұлып ап келдім мұны.
Бұл асқабақта енді сіздер жақта тыква дейді екен ғой. Мынау сіздерге нағыз зертастың тыквасы. Ал енді мынаның түрі, бұның түрі баклажан. Баклажан болғанда да денсаулыққа зиян. Улы баклажанда. Анау бір банкіге жабылып, екі күннен кейін атылып кеткен баклажан. Ал енді мынау, бұл пияз. Пияз болғанда да бір айдалада жүріп көзді ашты біретін пияз болған. Ем мынау енді ашық лигада бірінші рет ойнап отқан соң танысып кетейік енді. Кіммен әңгіме айтып жүргендеріңіз біліп жүріңіздер енді. Ертең күні ана бала еді ғой деген әңгіме болмасын. Ят болады ол. Сон мына баланың аты, таныстырып өтейін, мына баланың аты Қажымұқан. Бірақ бұның есімі әзірге қате қойылған. Қате қойылған есім да бір. Енді болашақта білмеймін енді бір. Бірақ қайдан бұдан. Ал мына баланың аты Ғалым. Бірақ әзірге ойлап тапқан жаңалығы жоқ. Енді тапса айта жатар енді. Ал мына баланың аты Әжіхан. Бұны біздің ауылда картошник ашқан десе бәрі таниды. Бұл ақшаға қарағатын ойнайды. Ал мына баланың аты енді, бұны айтсам мен сенбейтін шығарсыздар енді. Бұл баланың аты Даниэль. Ал енді маған келетін болсақ енді менің атым енді. Не ақыласыздар оны? Мақыл қоймадыңыздар ғой. Менің атым бірінші ұстаз ұлы ғалым Аристотельдің жан досы болған екен. Нұрлыбек деген. Сонда сенің есімің... Тоқта. Оператор, мына жігіт сөйлейін деп отыр, осыны түсірмей. Сонда сенің есімің Нұрлыбек қой? Жоғы, Аристотель ғой. Сол үйдегілер Аристотель дегенге тілгімей Нұрлыбек деп кеткен ғой. Мен бір сөзбен айтқанда сол кісімен аттаспын енді. Нұрлыбек, мен командадан шығам. Ой. Сен маған сөз бермейсің, сенің мазаң болып тұрғанша мен X-факторға барып жұлдыз боламын. Сен оданша күлегішті күлдірге барсайсың. Масқара болсаң да ақша ұтып қайтасың. Қалай, жақсы кетіп отыр ма, Марат аға? Енді мынау тақырып қандай еді? Түсінбейді бұл. Сөз тапқанға маржан жоқ. Молодец. Бүгінгі тақырып сөз тапқанға қолқа жоқ. Енді сіздермен біраз әңгіме айтып тастадық енді. Мынау біраз әңгіме айтып мені таныстырып боламын дегенше уақытта кетіп қапты енді. Қалған әңгімені келесі жылы айтамыз енді. Сіздермен бірге болған зертас. Әлі талай әңгімесі. Зертас командасы оңтүстік Қазақстан облысы жастар саясат мәселелері басқармасына алғыстарын айтады. Ендігі сайыс бес жаңалық, бес жаңалық оқитын жандар сахнаға. Сөйлесу бойынша ұпай сандарына кезек берейік. Бірінші болып шымылдықты ашқан Болашақ университеті сыр жастары. Үш. Аялдама Алматы. 4, 3. Рахмет Семей. 5, 4. Инженерлер Алматы. 4, 5. Және зертас. 5, 5, 5,
үш, бес. Үш? На, бәсе, бес. Рахмет, ендігі сайыс бес жаңалық. Бірінші болып бастайтын инженерлер, Алматы. Астана уақыты бойынша сағат 20:00 біз жаңалықтарымызды бастаймыз. Кішкентай кезінде даладағы балаларға үйінен су алып шығатын жігіт қазір официант екен. Өзіне өте сенімді электрик кірін тоққа жаяды екен. Бірінші курстағы Еламан ең алғашқы рет флюорографияға күліп түсіпті. Сосын гель жағып түсіпті. Сосын достарымен түсіпті. Сосын ретрикамен түсіп аваға қойыпті. Туған күнінде караокеға барған бірінші курстағы Еламан өлең айтыпты. Сосын қыздарға әңгіме айтыпты. Сосын күзетшілерге наразылық айтыпты. Сосын таяқ жеп үйге қайтыпты. Достарына күзетшілерді ұрдым деп айтыпты. Рахмет, Семей. Ағайын, ағайын депті бір қатқаған өзен. Жақсы. Орман жаңалығы. Түрі ұсқынсыз бұлбұл тоғай артында тығылып жүріп тоқылдақ үшін өлең айтады екен. Көбі біле білмейтін жаңалық. Сары мұрт тек қана күн шыққанда көрінеді екен. Ауыл жаңалығы. Бір ауылдың мектеп директоры мұғалімдерді жұмыстан қысқартып тастайын десе, өзінің қайын жұртынан қатты ұялады екен. Шетел жаңалықтары. Қытайда тауықтарда бірақ жұмыртқа туады екен. Мектеп жаңалықтары. Бірыңғай айфон ұстайтын бір мұғалім оқушыларына мынандай баға қояды екен. 4-5-5S. Адами жаңалық. Айнаға көп қарайтын жігіт, айнаға күнде қарайтын жігіт түнде қарамайды екен. Және өзім жаңалым. Аш бала менімен ойнамайды, себебі мен тоқ баламын. Рахмет. Сыр жастары, Қызылорда. Камера 360 шыққалы бері отырған қыздардың саны азаюда. Қызылорда жаңалықтары. Жақында ғана Қызылорда қаласында мұз айдыны ашылды. Есесіне шпагат қолдыратын қыздардың саны көбеюде. Қазіргі осы кездегі жаңалық. Қазіргі кезде мақалдардың барлығы өзгеріп кетіп жатыр. Әке көрген оқ жанар, шеше көрген том пішер, қыз ғұмырын көрген тинг-тананай, тинг-тананай, салдыр күлді, салдыр күлді. Рахмет, Зертас. Не тірлік тұналар? Бір жаңалық, ауыл жаңалықтары. Біздің ауылда басын дуковкаға тығып алған қыз, қазір Алматыда әжептәуір блондинка. Жануарлар жаңалықтары. Піл күреске қатысуға қорқады екен, құлағым сынып кетеді деп. Соғыр тауыққа бәрі бидей. Көшеде столбыға соғысып қалған бір тауық, мынау енді точно бидей емес деп. Мектеп жаңалықтары. Өте ақымақ бала доп деген сөзден 4 рет қате жіберді. Той жаңалықтары. Тойды өте қатты көретін, өте қатты жақсы көретін бір ит тойға барып жақсылап тойлап үйіне 4 аяқтап қайтты. Рахмет. Рахмет, бес команданың бес жаңалығымен таныс болдық. Рахмет сіздерге, жігіттер. Ұпай сандарына кезек берейік. Бірінші боп оқыған инженерлер Алматы. 2-2-2-3-2. Рахмет, Семей. 2-2-2-3-2. Аялдама Алматы. 2-2-2-3-2. Сыр жастары Қызылорда 2-2-2-3-3. Және Зертас 3-4-4-4-4. Рахмет. Қымбат достар, бірінші бестікпен таныс болдық. Енді екінші бестікпен таныс болыңыздар. Бірінші боп сахнаға шығатын Қарағанды облысы Сатпаев қаласы Сатпаев.
Армысыздар алматылықтар, біз бүгінгі ойынға нық дайындықпен келдік. Ендеше біздің командамыздың бүгінгі ойынға деген жүрек қағысына назар аударсаңыздар. Эй, құртат! Не мұнау? Не? КВН! КВН! Әзіл, әзіл! Маңы қан күркіл болдыр қой сен үркінен. Болмайды бұндай жігіттер, болмайды. Бір салмақты, патриоттық әзіл керек, патриоттық. Патриоттық дейбісін? Иә. Бар, жібеш қанеке. Жігіттер, бұл сендер нәзілдегендерің ғой, ау өзіңше. Өтіп кеттік әніне, бол, бірақ болмайды ғой. Мынау ең шетінде тұрмын ғой, сендер білесіңдер ғой, мен ең шетінде тұрған. Мен ортасына орай қалай болады екен көрейік. Тұр, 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 тұр. Ортасы тұр айналып. Мен қазақпын. Ендеше құрметті достар, бүгінгі ойынның тақырыбы сөз тапқанға қолқа жоқ. Тақырыпты тарқатуға дайынбыз. Сәтбаев құрамасы, біз бастаймыз. Отбасыда болған жағдай. Кетем мен. Кетпеш, өтінем, кетпеш, өтінем, кетпеш. Мені төзінің таусылды. Кетпеш, құрманым бұл кетен, кетпеш, өтінем. Жоба, бүкет болба. Кетен енді, кетем. Без бет, кетпеш, Дәурен Бергел. Жан мұн не болды шы? Ана мен тұнак бетті ғой. А? Құрмет достар, сөз соңына келетін болсақ, жалпы біздің команда негізінен бұл ойынға... Мақсат, мен бұл айтамын да негізі, жалпы біз Алматыға күнде келмейміз ғой. Иә. Күнде болсақтан да ойнамаймыз. Иә. Күнде Нұрболхан ағамызды көрмейміз. Дұрыс. Енді бір Нұрболхан ағамызбен бір ойын ойнайық та. Жақсы. Ассалаумалейкум аға, сізден бір ренжімесеңіз бір ойынға бола ма сізді? Бұл болады, қазір сіз елестетесіз, көз алдыңызда тұрған ол ұзын көпір деп, сол көпірден құламай өтіп кету керексіз. Мінекі Дәулет көрсетіп қалай өту керек екен. Құлама кетпе, Дәулет. Дәулет, құлама. Құлама, Дәулет. Құлама, Дәулет, байқа. Міне, көріңізді, осылай өтіп кету керексіз. Қолыңызды бүйтіп, Дәулет сияқты. Бүйтіп. Жігіттер, енді білдей бір жүргізуші ғой, орнын апарттаса саңдар. Рахметтен жүріңіз. Баласын баласы әкетіп барады. Мұңайып нетесің, сен бүгін ұшасын кетесің. Көкешім әкеңнен әкеңнен. Құрмет достар, сөз соңында сіздермен бірге болған, 115 жылға толған Қаныш Сәтбаевтың аты берілген Сәтбаев қаласы, Сәтбаев құрамасы. Таныс болайық. Рахмет, Сәтбаев құрамасы Сәтбаев қаласының Әзербайжан диаспорасына алғысын білдіреді. Рахмет, ары қарай жалғастырайық. Келесі боп сахнаға шығатын Алматы мемлекеттік бизнес колледжі бизнесмендер Алматы. Онда болса, сіздермен бірге бизнесмендер. Ерте кейіпкері минут сайын өсетін бала ертөстік үйінде. Ай, ертөстік, төстік, төстік. Ертөстік, ол мейттәке кім боласың? Ғарыш кейірі боламын. Аялдамада. Кешіріңіз, бүгін жамыр толастарып жаумайды ғой. Жауат бүгін жаңбыр. Өй, күн шайдай ашық қой, қалай жаңбыр жауат? Жауат дейін бүгін жаңбыр. Жаумайды дейін. Жауат, әй. Мұраты, рахмете, қардың дауысы бар ма қардыке? Тау қорада болған жағдай.
кабан. Здорово, брат, это Белый. Слыхал, беда у меня? Да не, я в порядке. Брат в отключке. Маусымы бізге көп деген пайдасын тигізді. Мысалы, біз Мұхтар Әуезовтің Абай жолынан да басқа романдары бар екен білдік. Шоқан Уәлихановтың шын есімі Мұхаммед Қанапия екен білдік. Ақан Серінің шын есімі Ақжігіт екен білдік. Не дейміз енді? Хамтара бұны ябына. Сіздермен бірге болған Алматы мемлекеттік бизнес колледжі бизнесмендер. Рахмет. Бизнесмендер тобы колледж директоры Қасымова Гүлфайроз Қабденқызына және команда жетекшісі Мұратова Роза Нысенбек қызына алғыстарын білдіреді. Ары қарай жалғастырайық. Ендігі кезекте елордалық сәлемдесу Тұран Астана университеті. Тұран. Қайырлы кеш, Алматы, алдарында Тұран университеті, Астана қаласы. Енді біздің университет оңдай қатты ерекше емес, сіздердің университеттер сияқты. Енді есік терезелер кішкене ерекше болмаса, іші бірақ бірдей. Ал бірақ өзіміз ерекшеміз, біз өте жылдам және тез ойнаймыз. Құрметті достар, ойын соңына келетін болсақ, біз Астана Қымбат достар, үлгерді ме ау тебір? Кешікпе енді. Жігіттер, тез-тез ойнаңдаршы, менде қазір 5 минуттан кейін асырады емтихан. 5 алғансың ғой. Жоғарыға тез жететін, жоғары жылдамдықпен ойнайтын Тұран КВН командасы. Тез-тез әзілдерімізді бастаймыз. Көз алдарыңызға елестетіңіздер. Күйнетке кіріп кеткен тауық. Я-я-я, артынан ертең міндет түрде екі жұмыртқа алып келем. Кез келген нәрсені ойынға айналдырып жіберетін адам көшеде. Лейтенант Тұрғанбек, құжаттарыңыз? Құжаттарыңыз. Эй! Кішкене демалып алайық. Біз Алматыға келіп байқағанымыз, сіздер қоғамдық көлікте орынға өте қатталаса деген сіздер. Сонымен қоғамдық көліктің бірінде. Қашан сіз? Әлі түспейім. Әлі көп ба? Әлі көп.
Сақыраның артында орындықтар толып отыр ғой, барып алсай біреуін өзіне. Ойынның тақырыбы сөз тапқанға қолға жоқ, келесі әзілдің тақырыпқа еш қатысы жоқ мектепте. Көшірмей жазамыз, маңызды емтихан. Мынау не? Апай, кешіріңізші, апай. Кешір алмайды екенмін. Апай, қайталанбайды енді, апай. Қайталанбас үшін мен қазір бәріне оқиым. Апай, оқыма қойшы, өтінші. Оқиым дедің ба, оқиым. Бүгін біздің апай сондай әдем болып кетіпті. Хай. Тай. Көрсетпей лақтырсаңдаршы. Асыр. Сөз соңында, біз Алматыға келіп, пойыздан түскенде, анандай бір жерден кішкентай қыз бізге қарай жүгірді. Біз таң қалдық, сонда бізді Алматыда танима деп қуандық. Я-я, жалпы қуандық танима деп. Сосын кішкентай қыз жақындап келіп, костюмімізге қарап тұрып, былай деді. Сіздер бейбіт қорғансыздар ма? Жанары оттай жаны. Біз жоқ дедік. Қыздың көңіл күйі түсіп, сонда сіздер кімсіздер деді. Біз мақтанып тұрып, басымызды биік көтеріп, біз Қайрат Нұртаспыз дедік. Жоғарыға тез жететін, жоғары жылдамдықпен ойнайтын Тұран КВН командасы Алматының түндеріне рахмет. Тұран командасы университет ректоры Жаппарова Гүлжамал Алкен қызына алғыстарын айтады. Ары қарай кеттік. Келесі болып сахнаға шығатын Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті қазу жастары. Әбу Насыр Мұхаммед ибн Узлақ ибн Тархан Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті жастар құрамасы, Алматы қаласы, Алматы Ашық лигасы. Сапалы әзіл ұлттық колорит. Біз бүгінгі ойынға нық дайындықпен келіп отырмыз. Олай болса біз бастаймыз. Көшеде болған жағдай. Давай кеп бастай. Эй! Қалжындайым. Көй, қалжындап отырмын. Армысыздар бәсекеге емес, басекеге қабілеттілер. Құрметті достар, жалпы біздің қазақша КВН Ресей КВН-нен еш қалыспайды. Ол біле берсеңіздер, біздің әділ қазақ алқасында мықты актер, мықты автор, тележүргізуші, мықты продюсер, мықты комик, режиссер. Біз Қазақ ұлттық университеті жастар құрамасы, достар, анандай командамыз. Қандай команда? Бір анандай командалар болады ғой, бір. Қандай команда? Бір анау ше, бір. Ханау. Ей. Құрметті достар, алысқа ұрмай қойық өзімізді. Барайық алысқа. Ержан, алысқа ұрмай қойық деген қазақтың қарапайым сөз тіркесі. Керек емес, әрі ма? Еш жақсың, айтшы оны. Оның еш жақсы. Ей, қойшы деймін. Олай болса дәл бір анандай командалар болды, қарайсың да бүйтіп ше? Қарайсың да бүйтіп? Анандай қарайсың да командаларға бүйтіп? Дәл осындай командамыз, олай болса біз кеттік, достар! Романтикадан өте қатты шаршаған қыз. Армансыз өткен күндер ай, ұйқысыз өткен түндер ай, адамға түрлі ой салар, Хамиттің кейбір сөздер айдап, әзілімізді олдандыға жалғастырамыз. Келесі әзіл, қызын күтіп отырған жігіт. 5 сағат болды нағыз күтіп отырған ма? 5 сағат. Алло, қайдасың сен? Жаным, мен саған жаңа бара жатқан кезде мені жаман жігіттер ұстап алып, қашып кетті. Енді соны бір ауыз ескертіп айтсаң түсінетін едік қой. Достар, ойын соңында махаббат жайлы бірер сөз. Жалпы мен үшін махаббат ол менің жақындарымның маған деген ыстық ықыласы.
Ал мен үшін махаббат, ол менің қызымның маған деген кіршіксіз сезімі. Ал мен үшін махаббат, жақсы көретін қызым болады ғой. Келеді та, жаным, көйлегің әдемі ғой дейді. Сен риза боласың алғанша. Сөйтіп ана көйлекті бір апта, екі апта, үш апта шешпей кейсің ғой, бірше қандай. Мен үшін бір махаббат деген биік тас. Оған ешкім шыға алмайды. Шығады оған тек қана қол ұстасқан екі жас. Ал мен үшін махаббат деген, мына дос болдырса деді. Құрметті достар, ол шынайы махаббат, ол отанға деген сүйіспеншілік. Мен оның күнін сүйем, түнін сүйем, ағынды өзен асқартау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем. Отан, отан бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп едім. Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университеті жастар құрамасы достар, махаббатқа деген, отанға деген махаббаттарыңыз берік болсын. Рахмет. Рахмет. КАЗУ жастары университет директоры Мұтанов Ғалымқайыр Мұтанұлына алғыстарын білдіреді. Ары қарай жалғастырайық. Екінші бестікті жабатын Атырау инженерлік гуманитарлық институты АИГИ жастары. Ассалаумағалейкум. Өнер мен мәдениеттің қаласы Алматы. Біз мына сонау Атыраудан келіп отырмыз. Сондықтан табиғатымыз жөнінде бір-екі ауыз сөз айтып кеттім. Ей, Сангири. Не? Мына сахна маған ұнамай тұр бар ғой. Неге? Ей, ескі ма жарларың қарашы. Вообще ойнап болақ сосын айтасың ғой. Ұнамай. Сондықтан мына табиғатымыз жөнінде бір-екі ауыз сөз. Бәріміз білеміз. Мына біздің Атырауымызда ауада неше түрлі химикаттар ұшып жүр. Соның салдарынан айбат пайда болды. Айбат ол көрінбейтін адам. Оны сіздер көрмейсіздер, оны тек біздер көреміз. Оның жаратылысы сондай, тек қана біздерге көрінеді. Айбат кеп. Не болды, не болды? Айтшыны орнына үйретті маң. Қойсайшы. Ойнап отырық қой. Қалай ойнап отырсың? Сахнаға шығып тұрсың бір. Ойнап отырық қой, не болды? Ойнама. Халықпен амандаспайсың ба? Кеш жарық, Алматы. Айтшы. Итермесейші. Көрінбей қалдың ғой енді. Итермесейші енді. Айтсаң ықсам ғой. Алдың жауап тұрсыңдар алдында. Болды деймін. Олай болса... Сағын керей. Не? Бабычықым зөз жөрші. Кеш бер. Әкәз. Болды ма? Рахмет. Тұр болса. Олай болса, тағы бір қызық жаңалық. На, біздің тұрғы... Тағы не ол? Не ол? Айтшы, не ол? Айбат, айтшы, айтшы. Айбат, айбат, мен тұрғы? Мен мұнда тұрым, Елтай. Мұнау кім сонда, айтым сендерген аз. Театр ішінкен ескі деп Негізінде мына біздің командамыз көп сөзге жоқ. Солай ма, жігіттер? Солай ма? Солай. Олай болса, таң қалдыру келген айги жастар, біз бастаймыз. Хей! Айбат! Не? Оң аяқ бетер! Оң аяқ бетер! Жасап отырмын ғой енді мен алдым. Құрметті достар, барлығымызды ауылдан шықтық. Сонымен ауылда ағаштар жатқан жігіттер. О, ақылы қалайсың ғой? Ағаш саптыр, жар жүрейін. Ағашты ма? Иә, саптыр. Давай. Кеттік. Не болды? Тот. Давай. Тот. Не болды? Стоши тұрстауының. Дұрстап саптыр мұй енді? Давай, кеттік. Давай. Тот. Не болды? Тастырып қойшы ма? Тастырып қойшы онда, Давай. Құрметті достар, барлығымыз шаршаған кезде саябаққа барып демалғымыз келеді. Сонымен біздің көрінбейтін айбат саябақта. Айбат! Жаңа біз Атыраудың табиғат жөнінде айттық. Негізінде мына біздің топта бір қызықты жағдай бар. Болды, қойсайшы енді, қойсайшы. Не көрінбейді деп. Халықты алдандар енді. Айбат, ренжіме. Ренжімейін ғой. Әзіл ғой. КВН ғой. Жаңа айттық қой, біздің Айбат
ауада химикаттар ұшып жүргеннен пайда болды деп. Мына біздің Атырауда шетелдік компаниялар көп. Соларға айтарымыз, егер дер кезінде шара қолданып, ауаны тазаламасаңыздар тек қана айбат емес, ертең бүкіл Атырау көрінбей қаламыз, ағайын. Айбат, айбат, қойсайшы бұл бе. Рахмет. Рахмет, бәрекелді. Айги жастары институт ректоры Ихсанов Ерсайын Валитханұлына алғыстарын білдіреді. Екінші бесіктің сәлемдесуі тамам. Бес жаңалық оқитын жандар сахнаға. Сәлемдесудің ұпай сандарына кезек берейік. Бірінші боп бастаған Сатпаев қаласы, Сатпаев құрамасы. 3-4, 3-2-4. Бизнесмендер Алматы. 4-4, 3-2-4. Тұран Астана. 3-4, 3-2-4. Қазу жастары. 3-3, 3-2-4. Және Айги жастары. 3-3, 3-2-3. Рахмет, бәрекелді. Енді бес жаңалық. Бірінші боп бастайтын қазу жастары. Бірінші жаңалық. Үйдегілер Хатико фильмін көргелі бері маған иттің баласы, иттің жасағыр деген сөздерді айтпайтын болды. Екінші жаңалық. Бір апамыз тойда сөзін 10 секунд аяқтап тастап, 2 сағатқа қошеметке болыпты. Тарихи жаңалық. Шыңғыс ханның ең үлкен шығыны 8 наурызда болған екен. Төртінші жаңалық. Тавтология түсінігі тек филологияда емес, сонымен қатар саясатта қолданылуда. Қалай бұл өзіңіз түсіндіңіздер ме? Жатақханаға ең соңғы болып жігіті бар қыздар ғана кіреді екен. Және бесінші жаңалық. Бір қыз аяқ астынан әдемі болып кетіп жігітін тастап кетті. Рахмет. Сатпаев. Рахмет. Тек қана қазақтың вампирлері қан ішкеннен кейін қол жайып бата береді екен. Тұрмыс жаңалықтары. Үйінде телефоны жоқ бала қызмен түні бойы домофон арқылы сөйлесіп жүр дейді. Заманауи жаңалық. Әкесін сыйламайтын бала тойдың ақшасын өзі көтереді екен. Нан илейтін апаларымыз жаңадан көлік ойлап тапты. Көліктің аты Toyota Camry. Және бесінші жаңалық. Басы істейтін қыздар нұр сөзімен басталатын жігіттермен жүргісі келеді екен. Себебі әрдайым бірінші орында. Не ғой дос, жыл Москва қала деген жоқ па? Рахмет. Айги жастары. Каспи маңы ойпаты жаңалықтары. Планета жаңалықтары. Әйгілі планета Сатурн. Басқа планеталармен кездесуге барған кезде сақинасын шешіп кетеді екен. Балабақша жаңалықтары. Кеше екі кішкентай бала Чыханның інін тауып алып, ішінен су құйып, күтіп отырса, ішінен жылан шығып тұр дейді. Әй, Чыхан қайда десе, мен квартиратпын, үй иесі 4-ші күні келеді деді. Бұрынғының таксистері бензинмен жүретін болса, қазіргінің таксистері Қайрат Нұртастың әнімен жүреді екен. Қапшағай көлінде бір қызық оқиға болды. Сазандар мен шортандар бір-бірімен сөзге келіп қалып, ақыр соңы төбелеске айналды. Қазір олар қамауда. Көк базарда тұздалып жатыр. Ал енді соңғы жаңалығымыз ол болған жаңалық. Кеше осы Алматыға келген уақытта айбат мына базы... Не ол? Я, айтпай. Кешіресіздер, айтпа деп жатырмын. Рахмет, бизнесмендер Алматы. Судың астында ішіп пысқан балықтар бір-бірін суға батырып ойнайды екен. Қатты бұзылған үкі күндіз көп жүреді екен. Ауылда комбайн мен бидай орып жүрген Серікқали атқа жүріп қайтадан егіп жапты. Тауық қорада ішіп пысатын тауық жұмыртқаларға ат қойып ойнайды екен. Қалған осы енді. Рахмет. Тұран Астана ең жылдам команда. Тұран. Жылдам жаңалықтар. Бесінші жаңалық. Бірінші жаңалық. Қораз жоқ тауық бір жұмыртқаны асырап алды дейді. Екінші жаңалық.
Мейрамбек Беспаевтың мұңлы әндерін тыңдап үйреніп қалған қыздар Мейрамбекпен әңгімелесіп отырса жылап жібереді дейді. Ғалымдардың дәлелдеуі бойынша мына қыздар бояу астындағы құпия екен. Мойындау керек. Төртінші жаңалық, орман жаңалықтары. Кеше бір тоқылдаққа орманда ешкім сенбей қойды дейді. Бесінші жаңалық. Бас қат істейтін бір әжеміз екі тойдың сарқытымен бір қонақ шығарып салды. Рахмет. Рахмет, командалар. Бес жаңалықтың ұпай сандарына кезек берейік. Бірінші боп оқыған қазо жастары. Екі, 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 үш, екі. Сатпаев қаласы, Сатпаев. Екі, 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 үш, үш. Айеги жастары. Екі, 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 үш, екі. Бизнесмендер Алматы. Екі, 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 үш, екі. Және Тұран Астана. Екі, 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 үш, екі. Рахмет. Қымат достар, енді үшінші топқа кезек берейік. Бұл топта төрт команда өнер көрсететін болады. Бірінші боп ашатын Жамбыл облысы, Тараз қаласы, болашақ жастары, болашақ колледжі. Сол тойда Гамнам стайл болса нау жазда Жаңа би керек жастарға Осынамыз біз Шектәк Болашақтың жастары Ант Ернұр, құрттың ғой бәрін. Қайырлы кеш алматылықтар, мерекелеріңіз құтты болсын. Мереке демекші, Алматының қыздар құлпырып кетті, байқадыңдар ма? Байқадым, байқадым. Ержан, не болды саған? Мен ғашық болып қалған сияқтым. Қой сізден бір? Иә. Кімге? Әні қарашы отыр ғой. Кән көрейші. Ернұр, ол емес қарасай, өзі әп әдемі, еріндері шие дей. Тұстап көрейінші. Ернұр, ол емес дедім оқаз, қараш, тура қолмен көрістем, тура қолмен. Тура қолмен көрістесім бе? Иә, иә. Ернұр, сен өмір есіп құрташында жүресің. Кетші бар! Нұрболған аға, сүгене жоқ. Ендеше тарих терен таразықтарды қарсал. Сапыралиев, Сәкен, құжаттарыңыз. Мен екеніңіз? Так, құжаттар түгел. Тек паспорт бар ма? Тек паспорт. Міне? Ремен тағылған ба? Ремен тағылған. Көке, шайге мың теңге берсеңіз. А? Шайге мың теңге бересіз ба? Түсінбедім. Құрметті достар, сіздер ауруханаға барсаңыздар, дәрігерге кіріп шыққан үшін шай пұлға 1200 теңге бересіздер. Ал май қызметкерлері күннің суығында өздерін жұмыстарын атқарады. Оларға да 1200 теңге шай пұлға берсеңіздер болады ғой. Ойланайық, достар. Бұл бейнеролик май қызметкерлерін сұранысы бойынша түсірілген. Бір 1941 жылы тұтқында болған жағдай. Айтасың ма, айтпайсың ба? Айтпайым, айтпайым дедім, айтпайым, отанды сатпайым. Айтпайым дедім, айтпайым, отанды сатпайым. Айтпайым дедім, айтпайым. Тоқтат! Жабындар шаусын. Ей, Ернұр, желінде самайық па? Dis-moi merci. Иә, достар, осы мен біздің әзіліміз бітті. Ойын соңында айтарымыз, сіздер байқап тұрғандағыдай, біз тараздықтар Алматыға қонаққа келіп жатырық.
бүгінгі құрметті ұшып кеткен командалар, орталыққа келіңіздер Таразға. Сіздермен болған Тараз қаласы болашақ колледжінің құрамасы болашақ жастары. Рахмет! Келді. Болашақ жастары колледж директоры Асқаров Пернебай Абдутұлына алғыстарын айтады. Қымбат достар, екінші топтың ұпай сандарымен таныс болыңыздар, жалпы ұпай сандарымен. Сәлемдесу бойынша Сәтбаев қаласы 3.2, бизнесмендер 3.4, Тұран 3.2, қазу жастары 3 ұпай, Айеги жастары 2.8. 5 жаңалық бойынша Сәтбаев 2.4, бизнесмендер 2.2, Тұран 2.2, қазу жастары 2.2, Айеги жастары 2.2. Жалпы ұпай сандары Сәтбаев 5.6, бизнесмендер 5.6, Тұран 5.4, қазу жастары 5.2 және Айеги жастары 5 ұпай. Ары қарай жалғастырайық, қымбат достар, келесі боп сахнаға шығатын Алматы облысы Талғар қаласы Талғар құрамасы. Сәлем достар, Алматыға қош келдіңіз. Нұрболхан аға, біздің команданың атынан сізге сыйлық ортаға. Ендігім, мен әкелуім керек па? Берші тұрсап. Мақыл, арнайы Нұрболхан ағамызға керемет сыйлық, патырлататын пакет. Мана Астанада күн суық, терезеге рейкі қақ қойыңыз пакетті. Ал мына коробка пакеттің сырты. Бітіріп атқан дымдарың жоқ, сондықтан сен бүгін кетесің. Кетпейм мен. Неге? Командағы спонсор мен. Хабарлаушы мен. Реквизиттер мен. Мен кетпеймін, мен керек адам. Дұрыс, әр командаға керек осындай адам. Сен бүгін кетесің. Неге мен кетем? Өйткені сен бұл командаға кету үшін келгенсің. А, боп. Тоқта, сол үшін сен бүгін кету үшін кетесің. Формын шешіп кет. А, мен кетпейтін боп шештің. Қашаннан бері өзің шешім қабылдайтын боласың? Қазірден бері. Е, дұрыс, осындай пенделер керек. Денесі аю тікіндей, жүрегі арстан тікіндей, миы тауық тікіндей. Сонда сен не, осы өмір тенге шешеді деп ойлайсың ба? А, доллар екен ғой мынау. Ал сен не мен, а? Не сынау сөздеріңнен тойып біттім. Бүгіннен бастап команда екке бөлінеді. Бөлінеміз. Қарсыластар кімдер? Сен ғой. Ай, бітпеңдер шектер, кеш тұрыш орындарында. Бір жалындап бір, жастық шақты еске алып кәні бір, ше? Жалында бір керемет ойнай кішкен. Иә! Yeah! Қымбат достар, көреміз. Футболдан мүлдем хабар жоқ, екі бала. Ей, Шәріпбек, қалай жағдай? Өзің жақсы, қалайсың? Ә, кеше футбол болды деп естідім. Ай, Реал Мадрид пен Барселона. Ә, болды. Реалдың құрамында кімдер бар? А, сол Челси, Мадрид, Башу. Челси, Қазақ. Ағаларымыз телефонмен сөйлесіп жатқан кезде міндетті түрде біреу кедергі келтіреді. Е, жан, сен ғой, білесің ғой енді. Айгүл ба? Айгүл қоя. Баршы, ей, барш. Жан, сен ғой, сен білесің ғой енді. Ой, сен де қояды. Е, Айжан ба, Айжан? Я, Айжан, бол, барш. Айжан. Әнім де қояды мен өзінше. Әні ғой. Мен сонда, әнім ғой. Ей, сонда Айжан ба? Айжан, бол, барш. Сонда Айнұр Мақсат дегендер қайда қалды? Кетші бар, сөйлесіп алайық. Інім ғой. Е, оның бес қызы бар, темекше кет, жаман бала бұл. Ту, әке, қойшы қызымен сөйлесіп алайық енді. Мектепте болған жағдай. Закиров тәптерін әкел. Мен ғой Закиров. Міне апай. Қазақ тілі. Қазақ тілі. Енді математика тәптерін әкел. Математика келесі бетті апай. Келесі бетті. Е, сен есің дұрыс па? Бір дәптер екі пән арнаған не сенің? Әкелгіден деп қоямын саған. Жоқ апай, күнделік мына бетінде.
дискотекада болған жағдай. Әкен, қойшы қызым, мен билеп алайын. Сен өтініш бала. Жайдарманның керегесі. Шүбәміз жоқ күлкінің тек берекесі. Премьер лига оқтары бекітілген өтімдәзілі ұтымды сөз келекесі. Шаңырақтың түндігі ашық лига. Жастарымыз сүйіп көрген ғашық лига. Достар, өмір қатал. Кейде өзіңнің істеген тірлігіңді, кейде істедің ба, істемедіңді білмейсің. Сол кезде саған көмек беретін адам бар екен ойладың ба? Хамиттің кейбір сөздері. Ерекше Әлтибат пен Талғар құрамасы. Рахмет. Рахмет, бәрекелді. Талғар құрамасы Батталғазиев Дәулет Алтанұлына алғыстарын білдіреді. Ары қарай жалғастырайық. Келесі осы сахнаға шығатын Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университеті Жәңгірхан Көвен командасы. Let's go. Кеш жарға Алматы! Әдеби маусым. Батыстан оңтүстікке келген кезде әдебиетке көз шалмасақ болмайды. Достар, оны қой, сен оны қой, оны қой. Сен 15-сі қой. Сен 20-сі қой. Ақша керек болады, сөйле. Достар, 18-ші ғасыр хан ордасы. Ханием. Масқара. Ханием, бұл масқара, ханием, бұл масқара, бал масқара. Күдей! Ханием, жау жапты. Қора-қора мал қашты. Сиырлар соғылмай қалды. Қай жерде келатын олар? Темір әзі шашкенде келатыр. Олар нешеу? Ханием, олар... Олар 10,000. Біреу ойда. Біз нешеуміз? Алтауымыз біздер. Ханием, алтау. Біз ханием. Біз алтау осақта бауырлар. Бес осақ бірдей емес. Мойынан бас кеткенше, беттен қан аққанша, шайқасамыз. Дұрыс айтасың, Сайқал Батыр. Ханием, бауырына басқа. Батыр достар, бұл тарихи оқығаның жалғасы бар. Қымбатты достар, тарихта өзінің ізін қалдырған Жәңгірхан университеті Бұқату Астана арасында таныс болыңыздар. Батыс Орал қаласы, Бұқату ордасы, Жәңгірхан құрамасы, бүгінгі сахнада. Көбеден Атырау, Орал және Маңғыстау, барлығын басын қосқан ол біздің Бұқату. Қымбатты достар, тамашалаймыз медициналық университет 1-ші 42-ек 1-ші курсының студенттері. Кеше өрдік, да? Кеше қалып тоқтандаршы? Куратор, куратор. Сол ғой. Жалғастырамыз достар, тамашалаймыз шенеулік ағамыз тығылыспақ ойын ойнап жатыр. Артқа жанға Англияға тұру жоқ. Қымбатты достар, бұрынғы 17-18 ғасырдың батырлары қазіргі жастар секілді бір жерге жиналып, отырыс өткізетін болыпты. Саламатсыз апа. Аха, амансыңдар, айналайындар. Қалыңыз қалай апа? Жайлап, жайлап өздерің болайсыңдар. Біз жиналып, жиын жасайын деп едік, киіз үйге керек еді. Киіз үй бар, бар. Қаншадан болады?
2500 ділдә. 2500 ділдә. Бар, бар, аламыз, аламыз, аламыз. Не, араларында қымыз шетіндер жоқ па? Жоқ, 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 тек қана қатық айран. А, не ғой? Қызарың бар ма, бәйбішелерің? Бар, бар. Әкелеміз ғой, бар, бар. Бана бәйбішелерің болса, мен жерде қазан тамақ пісіретін. Мен жерде күйзе, ортасында дастархан. Билесендер дастарханды алып тастап, клубняк домбыра. Вальс керек болса, мен үйіне қобыз алып кеттім. Жарайды, жарайды, мақұл, мақұл. Айтпақшы, ескертетін жайт. Мына көрші күйзеде батырлар банкет жасап отыр, айтып қалып жүрмеңдер. А, болды, болды. Достар, көреміз патрульдік полиция бөлімшесінде болған оқиға. Алло. Да. Полиция бөлімшесі ма екен? Иә. Yeah. Мен сізге бір хабарлама айтқым келіп тұр. Айта беріңіз. Біздің Абай даңғылы жақта жалаңаш бір жігіт жүгіріп жүр. Шара қолданыңыздар. Жалаңаш біреу? Иә. Yeah. Жарайды, шара қолданамыз. Пшт, алло, бір-бір. Екі-екі тыңдап тұр. Ана сын жақта біреу жалаңаш жүгіріп жүр дейді ғой. Иә, иә, қас кенем. Достар, 2014 жыл келді. 2014 жылмен қоса Қазақстанның өңірлеріне бөлінетін бюджет те келді. Құрметті қалалар, 2014-пен қоса жаңа бюджет келді біздің. Қалалар түгел ме? Алматы көрінбейді ғой. Келіп отыр орнына Шымкент. А, болды, болды. Мына бірінші бюджет мен сүйікті ерке қалам ол Ақтөбеге. Ой, рахмет. Және ей, Қарағанды. Қайда жүрсің кешігіп? О, біз анда көмір салып отын жағып отырғанда деген. Мә, онда міне сенің үлесің мынау. О, аға, мынау Жезқазғанға жетпейді ғой, мынау аз ғой. Жезқазған екеуін бір болсыңдар, бөліп аласыңдар. Мен неге оларға бірінші бересің? Мен ғой барлық жұмыс істейтін. Ақтау келістік қой, отбасыда айқай болмайды. Тату тәтті сүреміз. Ал мынау енді соңғы бюджетім ол менің ел ордасы сүйікті қалам Астанаға. А, Шымкенткеші. Аламыз ғой Астанада, аламыз ғой Аспандар. Ең алдымен Астанамыз аяққа тұрып алсын. Содан кейін біз қолға тұрып, манағы шынтаққа тұрып, басқа тұрып, брейкданс беріп тойға шығып кетеміз ғой. Жалап жалап көтеріп аламыз. Қымбатты достар, биыл жайдарманда әдебиет маусымы деп жатырмыз. Ал әдебиет маусымы біздің құрамамызға тікелей қатысы бар. Неге десеңіздер, Жәңгір хан қазақ даласында ең алғашқы мәдени мектепті ашқан тұлға. Рахмет, бәрекелді, ары қарай жалғастырайық. Қымбатты достар, келесі боп сахнаға шығатын Құрлық әскерінің әскери институты Жұлдызды жігіттер, Алматы. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі жастар ісі жөніндегі комитетке, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңеске және Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатына алғысымызды айтамыз. Қазақстан Республикасының құрметті достар, қыз сындырғаннан көрі бастары мен кірпіш сындырғанды жөн көретін жұлдыз жігіттер танысып отырайық. Жалпы біз өте жас командамыз. Ерасыл кірпіш. Кім кірпіш? Кірпіш сындырған жақсы көреміз дедің ба? Не, әскери ұрамамыз ғой. Сындырамыз. Сындырамыз. Болмай қалды. Қайттан көрейік. Сындырамыз. Оданша қыз сындырып жүре берейікші. Қазақ шагавайында ансап келген жұлдыз жігіттер. Таңғалуды жалғастырамыз. Кеттік. Достар, көрейік, әскери адамдардың қара жорға билеуі. Қара жорға болмаса, бейдің сәні келер ме? Қос ете көйле кеймесе, қыздың сәні келер ме? Алған екі жолдастар, біреуін шық той бастар. Той дегенде дейдірек, домалайды қу бастар. Достар, барлығымыз кішкентай кезімізде мен-мен ойынын ойнадық. Сол мен-мен ойынын спецназдар ойнауда көрейік.
Мен. Сен. Қалай тау болды е? Жалпы достар, әскери ортада қыздар өте аз. Көреміз әскердегі дискотека. Әу, жігіттер! Қыздарды ақ келдім. Рахмет. Достар, көрейік. Полиция бөлімшесінде оған оқиға. Қарындас, мүмкін сіздің сөмкеңізді ұрлаған мына азамат шығар. Жоқ. Мүмкін мынау шығар. Жоқ. А, міне, мынау, мына. Қалай тауып алды не? Қымбат достар, бір сәтке ойынды қойып, ойланатын нәрсе айтқымыз келеді. Осы салда отырған жігіттермен мына біз курсанттардың арасында айырмашылық өте көп. Мысалға, сіздер үйлеріңізде тұрасыздар, біз казармада. Сіздерге аналарыңыз кейгезде ұрысса, сіздер ренжейсіздер, ал біз аналарымыздың ұрысқанын сағынамыз. Сіздер түнде түнгі клуб отырыстарда көп боласыздар, ал біз сол уақытта қолымызға қару алып кезекшілікте тұрамыз. Сіздердің қыздарыңыз көп, бірақ достарыңыз аз. Ал біздің сүйіктілеріміз жалғыз, ал жалғыз шынай достарымыз көп. Сіздермен бірге болған құрлық әскерлерінің әскери үсті, жұлдыз жігіттер, нағыз достық пен махаббаттың мәнін түсінетін жандар. Рахмет. Рахмет. Жұлдызды жігіттер, КВН командасы құрлық әскерінің әскери институтының бастығы генерал-майор Қуатов Николай Мамбетовичке алғыстарын білдіреді. Үшінші топтың сәлемдесуі аяқталды. Бес жаңалық оқитын жандар сахнаға. Ұпай сандарына кезек берейік. Сәлемдесуді бірінші болып бастаған Тараз болашақ жастары. 3-3-2-2-3. Талғар құрамасы. Талғар. 5-4-4-3-4. Агротехникалық университет Жәңгірхан КВН командасы. 3-3-2-2-3. Және жұлдызды жігіттер Алматы. 5-4-4-4-4. Рахмет. Ендігі сайыс 5 жаңалық, бірінші боп оқитын Жәңгірхан КВН командасы. Бірінші жануарлар жаңалығы. Ерігіп жүрген бір жираф жаңа жылда кран боп киініп алыпты. Ел аузынан шыққан жаңалықтар. Фамилиясы келесі дейтін ағамыз мүлдем кезекке тұрмайды екен. Мектеп жаңалықтары. 11-ші сынып оқитын қыздардың статусында «Любовь только после ЕНТ» деп жазылтырады екен. Шоу-бизнес жаңалықтары. Асабалардың ең көп айтатын сөздері «бір-бір-бір-бір». Спичке шығаратын завод бастығының жалақысы айына 1721 теңге екен. Рахмет. Жұлдызды жігіттер, Алматы. Астарлы ақиқат, ащы шындық, түйткіл көзқарас, сонымен астарлы ақиқат жаңалықтары. Кеше Алматы қаласының автобусында Нұржан Төлепберген, Айқын Төлепберген, Дина Төлепберген, сонда жолақысын кім төлеген? Астарын бірге ақтарайық. Статистика жаңалықтары. Статистикаға сүйенетін болсақ, полиция қызметкерлеріне ұсталып қалған қазақ балдарының әрдайым айтатын сөзі: «Аға, жібере салыңызшы, қазақпыз ғой». Түсіне арық аталары кіре беретін бір ағамыз жеті шелпек шығаратын завод ашып апты.
Алматы жаңалықтары. Алматы қаласында мүлдем жолы болмайтын бір бала, бір балаға тіпті алдынан меганың есігі ашылмайды екен. Және соңғы орман жаңалықтары. Аю қысқы ұйқыға кеткенде үйіндегі интернетін өшіріп тастайды екен. Рахмет. Болашақ жастары, Тараз. Отбасы жаңалықтары. Үйдің кішісі үйдің күшігі деген сөзге қат сенетін бір ағамыз үйіндегі ең кенже баласын ақ төстеп қойыпты. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деген сөзге қат сенетін бір адам қарны ашса пол жуа деген. Қазақстанда жаңадан смарт бесік, яғни өзі тербетіп, өзі ән айтып ұйықтататын бесік шығыпты. Ол шыққаннан кейін мақал да өзгере бастады. Әйел бір қолымен әлем тербетсе, бір қолы бос. Премьер-министр ауысқалы Қазақстанда мұртты қыздар ұялмай жүр екен. Мамандардың айтуы бойынша Казгудың қыздары ақылды, Кимептің қыздары әдемі, ал Аграркан қыздары қанекейді қол шапалақ. Рахмет. Талғар құрамасы. Биатлон сияқты жаңалық. Гүл сататын қыздар тұрмысқа шықса, гүлді лақтырып артынан ақшасын сұрайды екен. Күлгілі жаңалық. Бүйірі басып ала жастыққа тарақ қойып ұйықтайды екен. Ойын жаңалығы. Counter Strike ойнай алмайтын балдар түнелкеден шықпайды екен. Бір төрт дөңгелек жоқ машина еңбектеп жүреді екен. Талғар жаңалықтары. Біздің Талғарда дүкенге кірер кезде екі камера тұрады. Біріншісі далаға, екіншісі сол камераны ұрлап кетпесін деп қарап тұрады. Болды. Рахмет. Командалар, рахмет сіздерге. Бопай жандарына кезек берейік. Бес жаңалық. Бірінші болып оқыған Жаңғырған КВН командасы. Екі, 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 үш, екі. Жұлдызды жігіттер Алматы. Үш, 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 үш. Болашақ жастары Тараз. Екі, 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 үш, екі. Талғар құрамасы Талғар. Екі, үш, екі, үш, үш. Рахмет. Бәрекелді қымбатты достар, барлық командалардың сәлемдесу және бес жаңалықтарына куә болдық. Ендігі кезек командалар сахнаға. Бәрекелді, ұпай сандарына кезек берейік үшінші топтың. Болашақ жастары сәлемдесу бойынша 2.6. Талғар құрамасы 4 ұпай. Жаңғырхан 2.6. Және жұлдызды жігіттер 4.2. Бес жаңалық бойынша болашақ жастары Тараз 2.2. Талғар құрамасы 2.6. Жаңғырхан 2.2. Және жұлдызды жігіттер 3 ұпай. Жалпы қорытынды ұпай сандары болашақ жастары 4.8, Талғар құрамасы 6.6, Жаңғырхан 4.8 және жұлдызды жігіттер 7.2. Қымбатты достар, бүгінгі ойын туралы әділ қазалқалары бір екі ауыз сөз. Кеш жарық достар, бүгінгі Ашық Лига ойындарына қош келіпсіздер. КВН-шілер, сіздер де қош келіпсіздер. Нау көңіл тақпылар клубы басы қалада келген біздің қонақтарға шапалақ ұрып қойса Алматы қаласының тұрғындары. Бірақ кейбір командаларға 4 деген бағаны амал жоқ қойды. Жалпы барлық командалар керемет. Барлықтарыңызға рахмет, достар. Марат Қамбарұлы. Ассалаумалейкум, құрметті достар. Рахмет сендерге, керемет ойын болды. Маған енді барлықтарыңыз ұнадыңыздар. Сіздер тас. Және де жұлдызды жігіттер, сіздерге көп-көп рахмет. Жасай беріңіздер. Рахмет. Асхат Садырбай.
сәтті шарық. КВН ойыншылары, КВН сүйер көрермен. Жақсы ойын болды. Көтермелеп қойдық бағаларды. Енді өзімнің ауылдастарым үшін қуанып тұрым. Мен де сол Төле би ауданынанмын. Зертас командасы үшін. Шыны керек, бүгін мен қатты өкіндім бір нәрсеге. Үнді сериалын көретін боламын бұдан былай. Өйткені көп әзіл түсінген жоқпын шыны керек. Мүмкін ол үндінің сериалдарын насихаттамай қойған дұрыс шығар. Қазақта да жақсы фильмдер, сериалдар бар ғой. Иә? Сондықтан да сол әзілдер түсінбедім. Кейбір аз ұпайларға ренжімеңіздер шыны керек. Барысқа бәрі әдемі, костюмдеріңіз ұнады. Сәттілік тілеймін сіздерге. Рахмет. Марат Оралғай. Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Қош келдіңіздер. Біріншіден бүгінгі командаларға қошеметтеріңізді білдіріп қойсаңыздар, барлықтарыңызды рахмет ретінде. Негіз айта кететін нәрсе, ойын жақсы деңгейде өтті. Дегенмен бүгінгі ойынның деңгейін көтерген бір команда болды, ол Зертас. Тағы бір рет қайталансам, ренжімеңіздер, бірақ сөйтсе де бүгінгі командалардан деңгей анағұрлым жоғары екендігі көрінді және оны жігіттер дәлелдеді деп ойлаймын. Сонымен қатар өзіме қатты ұнаған Семей құрамасы, әскерилер және Шәріпбек бауырымыз бастаған Талғар құрамасына қошеметтеріңіз. Сосын тағы бір айтатын нәрсе, биатлон деген негізі бес жаңалық, иә? Бес жаңалық биатлон деп жатамыз, жалпы ол текстік әзілде. Сондықтан жалпы текстік әзілдер кез келген КВН лигасының бетпердесі. Негізі текстегі әзілдерің қандай болса, лигаңда сондай деңгейде болады. Қарап отырсам, жалпы сіздердің әзілдеріңіздің барлығы құрт құмырсқа, жан жануар, балық туралы да. Кішкене адамдар туралы әзіл іздейік. Сондықтан барлықтарыңызға іске сәт, кішкене деңгейлеріңіз көтеріңіздер, Зертас, жарайсыңдар. Рахмет. Еркебұлан Мырзабек. Мынау енді жұлдызды жігіттер. Ең біріншіден әскерде жүріп ойнау қиын, екіншіден ойынның соңын жауып, керемет осындай жоғарғы деңгейде ойнау ол да қиын. Барлықтарыңызға рахмет, тағы да бір айтып кететін жайт, құрметті достар, жаңа биатлон деп жатыр, бес жаңалық деп жатыр. Иә, биатлон емес, бес жаңалық. Сондықтан бес жаңалықтарыңыз текст бойынша жаңалық болсын. Биатлонда оқылатын әзіл, биатлонда оқылсын, ал бес жаңалықта бізге жаңалық алып келіңіздер. Осыған мән берсеңіздер. Және де, болды, рахмет, барлығы күшті болады. Рахмет. Рахмет. Енді сөз кезегі Еркебұлан Мырзабек өзіңізде. Рахмет тағы да. Мынау жалпы өте алмай қалған ұпай саны немесе жетпей қалған әр ойындардың топтарынан 2-2 командадан алсақ тағы да. Резервпен, иә? Сонымен өткендегі ойындардан бізге әділқазылармен ақылдаса келе ұнаған командалардың бірегейлері Қонаев университетінің. Және де Маэстро КВН командасы. Ал енді бүгінгі ойыннан, иә? Бүгінгі ойыннан. Бүгінгі ойыннан құтты болсын, инженерлер. Және де бұл команданың өтуіне енді барлығы дауыс берген жоқ. Кішкене сәл дауласып қалдық. Бірақ осыны ескере отыра, бұл команда келесі ойында керемет ойын көрсетеді деген сенімдемін. Тұран! Рахмет! Бәрекелді, қымбатты достар, Қазақша КВН-нің керемет сайыстарында жолыққанша командалар жолдамаларыңыз құтты болсын. Барлықтарыңызға рахмет! Рахмет!